Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Алсейітов Амангелді Умарович. Бүгінгі сабақта қарастыратынбыз 8-ші сынып алгебра ТЖБ 1-90 2-ші нұсқа. Мен бұған дейін осы ТЖБ-ның 1-ші нұсқасын талдап каналға жүктеген болатынмын. Ол ролик кесілтеме осы роликтің жоғары жағында жүктеуге шығады. Сонымен қатар роликтің астындағы жазбаларда сол ролик кесілтеме тұратын болады. Кімге қажет, қарап алуға болады. Алгебра 8-ші сынып, ТЖБ 1-90 2-ші нұсқа, 1-90-ға арналған ТЖБ. Бөлім тақырыбы: квадрат түбірлер және иррационал өрнектер. Мақсаттары келтірілген. Кімге қажет, қарап алыңыздар. Ойлау дағдыларының деңгейі: қолдану, орындау уақыты 40 минут. Сонымен 1-90-ға арналған ТЖБ 2-ші нұсқа 8 есептен тұрады. Әр есептің нөмірінің жанында сол есепті толық дұрыс шешкеніңіз үшін қанша балл берілетіні көрсетілген. 8 есепті толық және дұрыс шешсеңіз, сіз мүмкін болатын ең жоғарғы балл 20 баллға ие боласыз. Қазір осы есептерді жеке-жеке талдайтын боламыз. Бірінші есеп – бір балдық есеп. Бірнеше сандар берілген. Осы нақты сандардың ішінде иррационал сандарды таңдаңыз. Нақты сандарды рационал сандар және иррационал сандар деп екі топқа бөледі, немесе екі түрге бөледі. Рационал сандар дегеніміз жай бөлшек түрінде жазуға болатын сандар. Оны ондық бөлшекке айналдырғанда шектеулі бөлшек шығуы мүмкін, немесе шектеусіз периодты бөлшек шығуы мүмкін. Ал егер санды жай бөлшек түрінде жазуға болмайтын болса, онда оны иррационал сан деп атайды. Яғни иррационал сан шектеусіз ондық бөлшек болады, бірақ периодты емес. Сонымен қатар иррационал санның тағы қандай белгісі бар? Егер сан ешқандай бүтін санның квадраты болмаса, онда осы санның квадраттық түбірі иррационал сан болады. Мысалға 19 ешқандай бүтін санның квадраты емес. Яғни квадраттық түбірі 19 иррационал сан болады. Жоғарыда ережелерді айттық. Сонымен 11 ол рационал сан, мысалға 11 бөлінген 1 деп жазуға болады. Түбірі астында 25, бұдан 5 шығады, яғни рационал сан. Келесі 0 бүтін сан, яғни ол рационал сан болады. Себебі 0-ді 0 бөлінген 1 деп алуға болады мысалға. Минус 2 бүтін периодты 67, шексіз периодты ондық бөлшек, бұл рационал сан болады. Түбірі астында 29. 29 ешқандай бүтін санның квадраты емес. Олай болса, жоғарыда айтқан ережеміз бойынша түбірі астында 29 иррационал сан. Мен оны мынандай көк төртбұрышқа салып қояйын. Әрі қарай 6.3 рационал сан, мысалға ол 63 бөлінген 10 деп алуға болады. 78 рационал сан, тағы қайталап айтамын, кез келген бүтін сан рационал сан болады. 1 бүтін периодта 3 периодты бөлшек ол рационал сан болады дедік. 13-тен 3 2 бүтін санның қатынасы ретінде рационал сан. Пи иррационал сан, себебі пи шексіз ондық бөлшекке келеді, бірақ ол периодты емес. Сонымен пи иррационал сан. Ал минус 5.16-дан 3 бұл рационал сан. Себебі қараңыздар, біз мына бүтін бөлігін бөліміне көбейтіп алымына қоссақ, бізде жай бөлшек шығады. Сонымен бұл есептің жауабы, қараңыздар, иррационал сандар квадраттық түбірі астында 29 және пи сандары. Осы екі сан қай пункте тұрғанын қараймыз. Ол д пунктінде тұр екен. Сонымен бұл есептің жауабы д пункті. Келесі екінші есеп, бір балдық есеп. Квадраттық түбірі астында 5 саны төмендегі сан аралықтарының қайсысына тиісті? 5 4-тен үлкен, бірақ 9-дан кіші. Олай болса, квадраттық түбірі астында 4, кіші квадраттық түбірі астында 5-тен. Және квадраттық түбірі астында 5, кіші болады квадраттық түбірі астындағы 9-дан. Яғни квадраттық түбірі астында 5,
Ол квадраттық турасында 4-тен үлкен, бірақ квадраттық турасында 9-дан кіші. Яғни квадраттық турасында 5 дегеніміз 2-ден, мына 2 кетеді ғой бізде. 2-ден үлкен, бірақ 3-тен кіші. Квадраттық турасында 9 дегеніміз ол 3. Олай болса, квадраттық турасындағы 5 2-ден үлкен, 3-тен кіші. Қараңыздар. Bunun içinde tek kana buna B pukutu sәйкес келеді. Себебі мына аралықтардың ешқайсысы мына A, B, G, D пунктінің аралықтардың ешқайсысы 2 мен 3-тің аралығына тиісті емес. Сонымен екінші есептің жауабы B пункті 2.10-1-ден 2.10-5-ке дейінгі аралық. Екінші есепті толығымен талдадық. Үшінші есеп, екі балдық есеп, есептеңіз квадраттық турасында 250 мен 90-ның көбейтіндісі. Бұл жерде біз түбірдің қасиеттерін қолданамыз. Шамамыз келгенше біз квадрат турасындағы көбейткіштерді түбір шығатындай көбейткіштерге жіктейміз. Мысалға 250-ді 25 көбейтілген 10 деп аламыз. Себебі 25 5-тің квадраты, ал 90-ды 9 көбейтілген 10 деп алуға болады. Себебі 9 3-тің квадраты. Енді толық шығарылуын келтіреміз. 250-ді 25 көбейтілген 10 деп алдық, 90-ды 9 көбейтілген 10 деп алдық. Әрі қарай көбейтіндінің квадраты түбірін табу үшін көбейткіштердің әрқайсынан квадрат түбірлерін тауып, нәтижелерін көбейтуге болады деген ережені қолданып, біз мына түрде жазып аламыз. 25-тің квадраттық түбірі 5-ке тең, міне тұр. 9-дың квадраттық түбірі 3-ке тең. 10 мен 10-ның көбейтіндісі 100, ал 110-ның квадраты, яғни 100-дің квадраттық түбірі 10-ға тең. Біз нәтижесінде 5 көбейтілген, 3 көбейтілген 10 түрінде өрнек алдық. Есептейміз нәтижесінде 150 деген жауап аламыз. Сонымен 3-ші есепті толығымен талдадық. 150 деген жауап алдық. 4-ші есеп, 2 балдық есеп. Сандарды салыстырыңыз. 8 көбейтілген квадраттық турасында 300 және 5 көбейтілген квадраттық турасында 200. Бұндай сандарды салыстырудың негізгі екі түрі бар. Екеуінде квадраттап барып салыстыруға болады, немесе түбірдің алдындағы көбейткішті түбірдің астына енгізуге болады. Түбірдің алдындағы көбейткішті квадраттық түбірдің астына енгізгенде оны квадраттап енгіземіз. Біз екінші тәсілді қолданамыз. Мына 8-ді квадраттық түбірдің астына квадраттап енгіземіз. 8-дің квадраты 64. Міне тұр, қараңыздар. Әрі қарай 64 пен 300-ді көбейтемін, 19200 шығады. Сонымен мына өрнектің мәні мына санға тең. Сол сияқты 5 көбейтілген квадрат турасында 200, 5-ті квадрат турасында енгіземін, 5-тің квадраты 25, сонда мына 25 шығады, 25-ті 200-ге көбейтемін, 5000 шығады. Сонымен 5 көбейтілген квадрат турасында 200-дің мына квадрат турасында 5000-ға тең екенін дәлелдеп тұрмыз. Осы ең соңғы екі мына сандарды салыстырамыз. Екі оң санның қайсысы үлкен болса, соның квадраттық түбірі үлкен болады деген ереже бар. Біз екеуін салыстырамыз. 19200 әрине 5000-нан үлкен. Олай болса, 8 квадраттық турасында 300 саны 5 квадраттық турасында 200 санынан үлкен болады. Сонымен біз 4-ші есепті толығымен талдадық. 5-ші есеп, 3 балдық есеп, бөлшек бөлімін иррационалдықтан арылтыңыз. Бөлшектің бөлімінде иррационалдық бөлінеп тұр. Бұндай бөлшектердің бөліміндегі иррационалдықтан құтылу үшін біз бөлшектің алымында бөлімінде бөлімнің түйіндесіне көбейтеміз. Түйіндесі деген сөз мына екі өрнектегі екі санның арасында плюс болса түйіндесін тапқанда минус қоямыз, егер арасында минус болса түйіндесін тапқанда плюс қоямыз. Сонымен берілген санды жазып алдық. Оның алымында бөлімінде бөлімнің түйіндесіне көбейтті. Қараңыздар, соңғы мына сан, бұл бір, себебі нөлге тең емес санды өзіне бөлгенде бір шығады. Және ереже білеміз, санды бірге көбейткенде сол санның өзі шығады. Әрі қарай жай бөлшектерді көбейту ережесін қолданамыз. Жай бөлшекті көбейткенде алымын алымына, бөлімін бөліміне көбейтеді. Алымын көбейтіп жазып қойдық. Бөлімін қараймыз. Көбейткен уақытта A плюс B, A минус B. Қысқаша көбейту формуласын қолданамыз. Екі өрнектің қосындысы мен айырмасының көбейтіндісі олардың квадраттарының айырмасына тең. 5-тің квадраты 25, турасы 18-дің квадраты 18, сонымен біз бөлімінде 25 минус 18 түріндегі өрнек аламыз.
алымын көшіріп жазып қойып, бөлімді 25-тен 18-ге азайтамыз, 7 шығады. Әрі қарай 21 мен 7-ні 7-ге қысқартамыз, 21-дің орнында 3 қалады, 7-дің орнында 1 қалады. Санды 1-ге бөлгенде сол санның 3 шығады дегенді қолданып, біз мына түрдегі жауап аламыз. Сонымен 5-ші септің жауабы 3 көбейтілген жасаң ішінде 5 минус квадраттың төресіндегі 18. 5-ші септі толығымен талдадық. 6-шы есеп, 2 балдық есеп, өзендегі көпірдің биіктігі квадраттық төресінде 15 метр. Осы көпірдің астынан биіктігі су деңгейінен 3,2 метр болатын өзен кемесі өте алама. Біз квадраттық төресінде 15 менен 3,2 салыстырамыз. Егер 3,2 квадраттық төресінде 15-тен үлкен болса, онда өзен кемесі көпірдің астынан өте алмайды. Ал егер 3,2 квадрат тұрасында 15-тен кіші болса, онда өзен кемесі көпірдің астынан өте алады деген сөз. 3,2 квадратын табамыз, ол 10,124-ке тең. 10,124 15-тен кіші. Олай болса, 3,2 квадраттық тұрасындағы 15-тен кіші деген сөз. Олай болса, есептің жауабы өзен кемесі көпірдің астынан өте алады. Сонымен есептің жауабы өте алады. 6-шы есепті толығымен талдап жауабын алдық. 7-шы есеп, 4 балдық есеп, берілген өрнекті ықшамдаңыз. Бізде күрделі иррационал өрнек тұр. Алдымен жақшаның ішіндегі өрнекті ортақ өрнекке келтіреміз. Және жақшаның сыртындағы өрнекті алымында ортақ көбейткіш төресінде игілікті жақшаның сыртына шығарамыз. Сонымен жақшаның сыртындағы көбейткішті мына алымында ортақ көбейткіш квадрат төресінде игілікті шығардық. Бұнда біз мына түрдегі өрнек алдық. Жақшаның ішіндегі өрнекті ортақ бөлімге келтірдік. Ортақ бөлімге келтіргенде бөлімдері көбейтіледі, міне тұр. Бірінші қосылғыштың бөлімі екінші қосылғыштың алымына толтырғыш көбейткіш болып барады, яғни біз төресінде x плюс төресі екілікті төресі x-ке көбейтеміз, ол өрнек міне тұр. Және екінші қосылғыштың бөлімі бірінші қосылғыштың алымына толтырғыш көбейткіш болып барады, ол өрнек міне тұр. Әрі қарай қазір біз мына екінші көбейткіштің алымында жақшалап ашатын боламыз, және бөлімінде қысқаша көбейту формуласын қолданып бөлімін ықшамдаймыз. Сонымен бірінші көбейткішті өзгеріссіз жазып қойдық. Екінші көбейткіштің бөлімінде қысқаша көбейту формуласын қолдандық. Қосынды мен айырманың көбейтіндісі олардың квадраттарын айырмасаң деп, төресінде x-тің квадраты x-ке тең минус төресінде y-тің квадраты y-ге тең жазып қойдық. Төресінде x төресінде x-ке көбейтеміз, x шығады. Төресінде x-ті минус төресінде y-ге көбейтеміз, минус төресінде x-ге шығады. Қосу, төресінде x төресінде x-ке көбейтеміз, x шығады. Және төресінде x-ті төресінде y-ге көбейтеміз, квадрат төресінде x, y болып шығады. Әрі қарай түрлендірулер жасаймыз. Әрі қарай қараңыздар, мына өрнектің алымында квадрат төресінде x, y плюс пен, және мына жерде ол өрнек минус бір екеуі жойылады. Бірінші көбейткішті толығымен жазып қойдық. Екінші көбейткіштің алымында ұқсас мүшелер x пен x біріктіреміз, 2x шығады. Біз нәтижесінде мына түрдегі өрнек аламыз. Әрі қарай бөлшекті бөлшекке көбейту ережесін қолданамыз. Жай бөлшекті жай бөлшекке көбейткенде жай бөлшек шығады. Оның алымы көбейткіштердің алымдарының көбейтіндісіне, бөлімі бөлімдердің көбейтіндісіне тең болады деген ережені қолданып, біз мына түрде жазып аламыз. Әрі қарай бөлшекті қысқартып жүргіземіз. Алымындағы 2 мен бөліміндегі 2 қысқарады. Және x минус y пен x минус y алым мен бөлімінде екеуі қысқарады да, бізге нәтижесінде x көбейтілген квадраттық төресінде y деген өрнек қалады. Бұл есептің жауабы. Сонымен 7-ші есепті толығымен талдадық. 8-ші есеп, 5 балдық есеп, y-тен квадраттық төресінде x функциясы берілген. A пунктінде берілген нүктелер функцияға тиісті ме, тиісті емес пе, соларды табу керек. B пунктінде егер x 0 мен 25 қоса алынған 0-ден 25-ке дейінгі аралыққа тиісті болса, берілген функция қандай мәндерге ие болады деген сұраққа жауап беру керек. Үшінші, егер y 9 және 17 сандар қоса алынған 9-дан 17-ге дейінгі аралыққа тиісті болса, онда аргументтің мәндерін табу керек. Осы сұрақтарға жауап беруіміз керек.
şişuvi A punkti anıktüsünü alamız. Buna x'tin ornına onun abscissası bulatın 63'tü koyamız. Buna 63'tü koyduk. 63'tü kvadratlık tübir şıkartınday kıl. Küçücük deyiniz. 9 köpüktürgen 7. Sebep 9 degenimiz 3'tün kvadratı. Yani 9'dan kvadratlık tübir şıkartı. Arı qaray. Köpüktürgen kvadratlık tübirine, köpüktürgen kvadratlık tübirlerinin köpüktürgen zaten degen rejimini koldanıp, onu matörde yazıp alamız. 9'dan kvadratlık tübiri 3'te ötkeniz. Sonra biz 3 tübirasında 7 türündeki san alamız. Bu, buna A nüktesinin ordinatısına tiyen. Olay bolsa, A nüktesi funksiyaga тиисти. Там услай буну түсүн текшеребиз. 49да мына x'ни орнуна коябыз. Квадрат турасында 49, одан 7 чыгады. Ал бул 7 мына -7ге тең эмес. Яны бизде -7 чыккан жок, ал болса буну түсү функцияга тиисти эмес. Там услай сын нүктөсүн текшеребиз. 0.109да x'ни орнуна коябыз. 0.13 чыгады. Ал берилген сын нүктөсүнүн ординатасына тең. Олай болса C nüktesi funksiyaga tiyisti boladı. Sonumen 8-ci hesaptın A punktini tolığımen taldadık. B punkti eger x 0-men 25 sandar qosa alınğan 0-den 25-ge deyin aralıkka tiyisti bolsa belgen funksiya qanday mänderge iye boladı. Biz mana x-tin tiyisti bolan aralığındagı şirki nüktelerde 0-men 25-ti mana x-tin oryna koyup sekiz y-tin mänderin tabatın bolamız. X 0 болган вакытта 0ды койдук, бизде 0 квадрат 0 кетип 0 чыкты. Энди барып x'ни 25-ти коёбыз, квадрат турасын 25-ти 5 чыгады. Эң киши мааны 0, эң үлкөн мааны 5 болуп, яны y мына аралыкка тиешти, яны y 0 менен 5 сандар кошо алынган 0дан 5ке дейинги аралыкка тиешти. Бул функциянын калдай алатын мандер жыйыны. Сонун мен b пунктун чыгардык. 8-чи эсептин V punkti eğer y aralığı tiyisti bolsa, yani 9 ben 17 sandar qosa alınğan 9'dan 17'ge deyin aralığı tiyisti bolsa, argumenttin mänderin tabamız. Bul V punktine keri esep, endi biz aparıp y'tin ornına mänderin koyamız, y'tin ornına 9'du koyamız mına jerge. Sosun onu kvadratlaytın bolsak 81 çıkadı. Qarangızlar, sonunda qarangızlar bunu. Y teng kvadrat turasında x, eğer biz onu kvadratlaytın bolsak, bizde y kvadrat ten x degen şıkadı. Yani y'nin kvadratı x'ke ten buladı. Biz buna y 9'da kvadratta 81 degen netice aldık. Yani y'nin oranına 17'ni koyup esepteyimiz 17'nin kvadratı 289'a ten. Olay bolsa x'nin mänderi 81 yani 289 sandar qosa alınğan 81'den 289 aralığına tiyisti eken. Bul argumenttin mänderi. Sonumen biz 8-ci hesapta dolduğunu taldadık. Hürmetli okurmandar, biz bugün sabahta algebra pәнінен 8-ci sınıftın 1-90 арналған тәжірибесінің 2-ші нұсқасын толығымен талдадык. Нұсқа 8 есептен тұрады екен. Әр есептің жанында оның толық дұрыс шешімі үшін берілетін балл саны көрсетілген. Барлығы ең көп дегенде 20 балл, яғни сіз есептің барлығын дұрыс шығарсаңыз ең жоғары 20 баллға ие боласыз деген сөз. Мен 8 есепті толық талдап түсіндірдім. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер осы нұсқаға байланысты сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.